Бұдан былай Қазақстан әскеріне қажетті қару-жарақты қорғаныс және аэроғарыш өнеркәсібі министрлігі сатып алмақ. Бұл ереже мемлекеттік қорғаныстық тапсырыс туралы заң жобасына енгізілді. Құжатты сенат отырысында вице-министр Аманияс Ержанов таныстырды. Уақыт өте келе барлық әскери техника толықтай жаңғыртылып, елдің қорғаныс қабілетін нығайтпақ. Ал бұған бюджеттен қанша қаражат бөлінгенін вице-министр айтпай отыр. Барлығы біздің министрлікке ауыстырылып жатыр. Осы заңнаманың ішіндегі қабылданып жатқан статьяларына бойынша. Бұрынғы бөлінген бюджет толықтай қорғаныс және аэроғарыш өнеркәсібі министрлігіне ауысады. Сомасын айта алмаймын. Ол жабық тақырып.